мәжбүрлі еңбек бұл орта ғасырға жатады деп ойлайсың ба? Жоқ, мәжбүрлі еңбек бүгінде кездеседі. Бұл саған жалақы төленбейтін. Орасан зор айыппұлдар салып, және демалыс күндері жұмыс істейтін. Моральдық, немесе физикалық қоқан-лоққы көрсетіліп, еркіндігін шектелетін жағдай. Бұндай жағдайға тап болмаймын деп ойлайсың ба? Мұндай жағдайда кез келген адам сен, сенің досың, немесе жақын адамдарың тап болуы мүмкін. Өзімізді қалай қорғай аламыз? Егер сені басқа қалаға шақырып, жоғары жалақы төлеуге уәде етіп отырған болса, фирма туралы ақпаратты интернеттен тексеріп ал. Ол туралы пікірлерді іздеп көр. Тек тексерілген агенттіктердің қызметін пайдалан. Келісім шартпен мұқият танысып шық. Және жақындарына әрдайым барлық байланыс телефондарында қалдырып отыр. Егер де сен немесе таныстарының біреуі еркінен тыс еңбектің құрбаны болса, 116-16 жедел хабарласу нөміріне телефон шал. Адамдар алаяқтардың мұндай тәсілдерін білмегендіктен осындай жағдайға тап болуы мүмкін. Сол себептен осы бейнебаянмен бұл жайлы неғұрлым көбірек адам білуі үшін өз достарыңмен бөліс.